Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Мына котелдің несі дауысы осындай болып тұр да. Навиан S Pro 20 киловаттық. Осыны Алматыдан қалаға келіп орнаттық. Содан бастап дауыс осылай шығады ғой. Дауыс қалай? Навиан S Pro Алматыдан алып келіп неткенбіз. Ешқандай гарантия тұрмақ, марантия да жоқ. Оңбағандар екен Алматыдағы саудагерлер. Еще мынаның құны бақырдай 110 мың теңге тұрады.